Сәлем достар, менің каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздермен қоян жылына арнап ерекше салат жасайтын боламыз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Және менің каналымды жоғалтып алмау үшін подписаться түймешесін басып қойыңыздар. Ең алдымен корейский капустамызды тең екі бөлікке бөліп, дәл осындай екі құлақшаны алып қоятын боламыз. Соңында бізге құлақ жасау үшін қажет болады. Ал енді қалған капусталарымызды дәл осылай ұсақтап, жұқалау етіп турап аламыз. Турап алған капусталарымызды ортақ ыдысымызға саламыз. Ал енді алдын ала пісіріп алған жұмыртқаларымызды дәл осылай турап алатын боламыз. Турап алған жұмыртқаларымызды ортақ ыдысымызға саламыз. Ал енді бізге колбаса қажет болады. Колбасамызды видеода көрсетілгендей бөліктерге бөліп аламыз. Және ортасынан тең екі бөлікке бөліп, ұсақтап турап алатын боламыз. Турап алған колбасаларымызды да ортақ ыдысымызға саламыз. Ал енді тұздалған қиярымызды дәл осылай жіңішкелеу етіп бөліктерге бөліп аламыз. Және ұзынша етіп турап аламыз. Турап алған қиярларымызды ортақ ыдысымызға саламыз. Алдын ала пісіріп алған сәбізімізді дәл осылай терканың көмегімен өткізіп аламыз. Өткізіп дайындап алған сәбізімізді ортақ ыдысымызға саламыз. Дәміне қарай кішкене тұз қоссаңыздар болады, және майонезімізді салып, жақсылап араластырып дайындап аламыз. Ал енді салатымызды дәл осылай тарелкеге әдемілеп қояндың формасында жайғастырып аламыз. Теркадан өткізілген сырларымызды дәл осылай бетіне жағып шығатын боламыз. Достар, сіздер егерде бұл салатты қаламасаңыздар, өздеріңіз қалаған салаттарыңызды жасай аласыздар, және дәл осылай қоян формасында қойып, әсемдеп алсаңыздар болады. Дәл осылай құлақтарын жайғастырамыз. Мен осы жерде құлағын кішкене басқашалау жайғастырып қойған екенмін, соңынан алмастырдым. Және көзін дәл осылай оливкамен безендіріп алдым. Өте қарапайым, тез дайын болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Капустаның қатты жерінен дәл осылай тістерін жасап алдым. Біздің салатымыз дайын болды. Көріп тұрғаныңыздай дәл осындай дастарханның көркін ашатындай ерекше салаттар болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге видео ұнаған болса, менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау сәлеметте болыңыздар.